Шымкентте күн сайын шыбын жандарын шүберекке түйіп, темір жолды кесіп өтетін тұрғындар биліктен көмек сұрайды. Еңбекші ауданына қарасты Алма Оразбаева көшесінің тұрғындары өз өмірлеріне қауіп төндіретін темір жол үстінен кішкентай болса да өткел салып беруін талап етіп отыр. Әйтпесе күн сайын адам өлімі жиі орын алатын жерден алдағы уақытта тағы талай тұрғын ажал құшуы мүмкін деп отыр. Тұрғындардың жанайқайын тыңдап қайтқан әріптесім Айдана Қуанышқызы тақырыпты толықтырады. Алма Оразбаева көшесінде 120-дан астам отбасы тұрады. Ондағы тұрғындардың күре жолы осы темір жолдың үсті. Өйткені халық жұмысқа, ал оқушылар мектепке нақ осы жерден өтіп барады. Орталыққа қатынау үшін басқа жол жоқ. Сондықтан бұл маңда қайғылы оқиғада жиі орын алатын көрінеді. Бұдан да бірнеше жыл бұрын қанша рет ортаға салдық, ешқандай түйінді нәрсе шыққан жоқ. Енді осындай техниканың дамыған уағында барлығы да болу керек қой халық үшін енді. Я балдарымыз өтеді мына жерден, жанымыз шүрекке түйіп өтеміз, немерелеріміз өтеді, мектепке барады, магазинге нанға келеміз, өте қиын. Екі жыл бұрын екі жасар баланы пойыз қағып кетті, өлді, қайтыс болды. Одан кейін бір жылға жетпей, бір жарым жасар бала кетті. Енді бұлардың бәрі ойласаңыз өте қиын ғой біз үшін. Әр баланы өткізген сайын мектепке жанымыз шүрекке түйеміз. Талай жақсысынан айырылып қан жұтқан жұрттың көмек сұрап бармаған жері баспаған тауы қалмаған. Қала әкімдігін айтпағанда Қазақстан темір жол акционерлік қоғамының осындағы өкілдігіне де өтініш жазған. Бірақ мардымды жауап болмапты. Есесіне оқыс оқиға әлі де жалғасуда. Бізге жаңа хат жіберсе жолдап, сол хат арқылы бізде жауап береміз. Осы жерден, осы жерден деп жаңа комиссия құрып бірге. Сол жасайтын, өткел жасайтын жерді анықтап, соменен письма жаңа хатын жіберіп, сол бірлесіп, соның кейін олар әкімшілік ары қарай өздері жұмыс жасайды, жаңа пайызды істейді. Қайғылы оқиғаның алдын алу үшін тұрғындар темір жолдың үстіне немесе астымен өтетін өткел салып беруді сұрайды. Бірақ Еңбекші аудан әкімдігі жергілікті халықтың мұңын енді ғана естіген сияқты. Өйткені біздің түсірілім тобынан мәселенің мән-жайын естіген аудан әкімінің орынбасары Александр Малахов мәселеге алдағы уақытта мән берілетінін жеткізді. Согласно проведенного схода с жителями и с представителями железной дороги, біз тұрғындармен және Қазақстан теміржол өкілдерімен бірге отырып, мәселенің екі шешімін таптық. Егер де Қазақстан теміржолы теміржолдың астымен жүретін өткел салуға рұқсат берсе, біз құрылысты бастау үшін жобалық сметалық құжаттарды дайындауға кірісетін боламыз. Ол үшін тұрғындар арыз жазу керек. Біз арыздың қалай және қашан жазылатынын түсіндірдік. Арыз түскен соң бұл жұмыстар қолға алынатын болады. Жергілікті әкімдіктің айтқанына сенсек, алдағы уақытта осы маңнан жерасты жолы салынбақ. Бірақ ол әлі жоба ғана. Оның қаншалықты қолдау табатыны алдағы уақыттың еншісінде. Оған дейін тұрғындардың жандарын шүберекке түйіп жүре тұруларына тура келеді. Айдана Қуанышқызы, Талғат Елеубеков, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.